Енді тақырыбымыз жалпы алипатты қосылыстардың органикалық химиясы пәнінен алкендер және оның қасиеттері жайында қарастырамыз. Жалпы мына жерде анықтамасын, осы тақырып бойынша алкендердің изомериясын, номенклатурасын, алыну жолдарын және химиялық қасиеттерін қарастырамыз. Химиялық қасиеттеріне келетін болсақ, бұл жерде жалпы алкендерге электрофильді қосып алу реакциялары, тотығу реакциялары және полимерлену реакциялары тән. Келесі осы көмірсутектердің, яғни алкендердің құрамына тек қана екі элемент көміртек пен сутек атомдары кіретін органикалық қосылыстар екенін білеміз. Ал органикалық қосылыстар жалпы бірінші мына жерде алифатты ашық тізбекті көмірсутектер болып бөлінеді. Яғни оның өзі қаныққан және қанықпаған деп екіге бөліп аламыз жіктеуге келгенде. Яғни қаныққан көмірсутектер дегеніміз алкандар, ал қанықпаған көмірсутектерге алкендер, алкадендер және алкендер жатады. Ал циклді қосылыстарды алатын болсақ, алициклді қосылыстар, одан кейін ароматты көмірсутектер жатады. Келесі алкендер қанықпаған көмірсутектерге жатады деп айтып өттік. Молекула құрамында екі байланыс болады. Алкандардан айырмашылығы, алкендер ең қарапайым өкілі алкендердің этилен. Яғни молекула құрамында sp2 гибридтенген көміртек атомдары болады. Қос байланыстың ұзындығы 0,134 нанометр, байланыс энергиясы 612 килоджоуль моль. Келесіде мына жерде молекуланың құрылысы беріліп тұр алкендердің. Яғни көміртек атомдары қос байланыстың жанындағы sp2 гибридтенген күйде болады. Жалпы қос байланыс дейміз. Қос байланыстың біреуі сигма, біреуі пи байланыс. Байланыс бұл жерде 120 градус байланыс бұрышы. Молекула пішіні жазық, үшбұрышты болып келеді. Келесі гомологтық қатары көрсетіліп тұр. Жалпы алкандармен салыстырыла отырып беріліп отыр мына жерде. Яғни алкандарда ан деген жұрнақ жалғанатын болса, алкендерде ен деген жұрнақ жалғанады. Одан кейін сол сәйкес алкандардың аттарыменен ен жұрнағы, ан жұрнағын ен жұрнағына жалғау арқылы гомологтық қатары мерде беріліп тұр. Келесі халықаралық номенклатура бойынша атауын қарайық. Жалпы халықаралық номенклатура бойынша атаған кезде мынандай құрылымды атауға болады. Префикс бірінші, одан кейін ең бастапқы құрылымы, содан соң суффикс дейміз. Яғни бірінші атаған кезде негізгі тізбекті анықтауымыз керек. Екінші, негізгі тізбектегі көміртек атомдарын нөмірлеуіміз қажет. Үшінші, атауды құрастыруымыз қажет. Яғни сол кезекпенен мына жерде 4 метил пентен 2-нің формуласы беріліп тұр. Келесі номенклатураның келесі түрі рационалды номенклатурада алкендерде этиленнің туындысы деп қарайды. Рационалды номенклатура бойынша атаған кезде мысалға мынау беріліп тұр бізде метил, изопропил, этилен. Яғни рационалды номенклатурамен атаған кезде алкандармен салыстырғанда, алкандарда соңында метан деген сөз болатын еді. Бұл жерде рационалдық номенклатурамен атаған кезде этилен деген сөз жүреді екен. Келесі изомериясына келетін болсақ, бірінші көміртек қаңқасы бойынша изомерлер тән. Екінші қос байланыс орналасуы бойынша изомерия. Үшінші геометриялық, яғни кеңістіктік изомерия тән. Одан кейін төртінші класс аралық изомерия тән. Енді осындай төрт түрі тән, оған мына жерде мысалдар берілді. Енді келесі осы алкендердің алынуына келейік. Яғни бірінші алыну жолы мұнай өнімдерінің крекингі, яғни арқылы алынады. Екінші қаныққан көмірсутектердің дегидрленуі арқылы алынады. Үшінші спирттердің дегидратациясы, яғни су бөлуі арқылы алынады. Төртінші
дегидрогалогендеу реакциясы, яғни галоген сутектің бөлінуі арқылы жүреді екен. Бесінші қасиеті алыну жолы дегалогендеу, яғни мына жерде дегалоген дейтін болсақ, мырыш пирамида бөлініп тұр, көріп отырсыздар, ол жолмен де алуға болады екен. Енді осы алкендердің физикалық қасиеттеріне тоқталайық. Агрегаттық күйі этилен, яғни этилен, бутен, газ тәрізді заттар, ал көміртек, яғни С5-тен 18-ге дейінгі аралықта бізде сұйық болып келеді екен алкендер, ал 19-дан бастап қатты заттар күйінде келеді. Жалпы молекулалық массасы артқан сайын қосылыстардың қайнау және балқу температурасы жоғарылайды. Яғни қысқаша физикалық қасиеттері туралы осы. Енді келесі химиялық қасиеттері. Жалпы неге алкендерге гидрлеу, келесіде галогендеу, гидрогалогендеу, тотығу, жану, дегидрлеу, полимерлену реакциялары тән. Келесі, жалпы ол реакцияларға мына жерде неде көрсетілімде барлығына мысал беріліп отыр. Келесі бір қасиеті бұлардың тотығу реакциялары. Келесі мынау презентацияны қарасақ, келесі слайдымызда тотығу реакциялары берілген. Яғни бұларға 5 түрлі жолмен тотығу реакциясы жүреді. 5 жолмен жүреді. Яғни ол мына жерде көріп отырсыздар. Бірінші жалпы калий марганец С4-тің сулы ертіндісінде тотығады, түзілетін өнімді қарап отырсыздар. Одан кейін калий марганец С4-тің қышқыл ортадағы қышқылдағы ертіндісі арқылы тотығады. Ол кезде қышқылға дейін тотығады. Одан кейін озондау реакциясы жүреді. Одан кейін күміс оксидіменен реакцияға түседі. Сол сияқты жану реакциясында осы тотығу реакциясына жатқызамыз. Келесі бұл реакциялардың бәріне мына жерде мысал келтіріліп тұр. Енді келесі бір қасиеті алкендердегі алкандардан айырмашылығы полимерлену реакциясы. Бұл реакция бос радикалды қосып алу механизмі бойынша жүреді. Яғни полимерлену алкендерді практикалық маңызды реакцияларының бірі болып табылады. Реакция нәтижесінде үлкен молекулалы қосылыстар алынады. Жалпы қайталанып отыратын буындардан тұратын үлкен молекулалы қосылыстар полимерлер деп аталады. Енді бұл жерде алкендерге электрофилді қосып алу реакциясының мына жерде бізде механизмі беріліп тұр. Яғни электрофилді қосып алу реакциясында субстратпенен реагентті әрекеттестіреміз, нәтижесінде комплексті қосылыстар түзеді. Яғни механизмі комплексті қосу, аралық өнім комплексті қосылыс түзу арқылы барып карбокатион түзіледі. Содан барып бізде өніміміз шығады екен. Енді ары қарай айтатын болсақ, осы алкендердің жалпы қолданылу жайында көп айтуға болады. Мына жерде беріліп тұр. Жалпы алкендер аралық өнімдер алу арқылы, яғни өнеркәсіпте ары қарай синтезге көп қолданылатын өнімдері алу үшін қолданылады. Мына жерде көріп отырсыздар, оған жатады және бұл алкендердің полимерлену реакцияларының тән болғандықтан да бұларда қолданылуы өте кең көлемде болып келеді. Яғни алкендер жалпы қосылу, тотығу, полимерлену реакцияларына түседі деп айттық жаңа. Қорытындылайтын болсақ, одан кейін алкендердің қос байланысын бромды сумен перманганат ертіндісінің түзсіздену арқылы анықтайды. Ал жеке өкілдері этилен, полиэтилен, этил спирті, пропилен, бұлар
жалпы осы алкендердің өте көп кездесетін жеке өкілдері болып кездеседі. Бұл бізде ары қарай аралық өнім ретінде де өндірісте де өте көп қолданылатын алкендердің туындылары. Жалпы алкендер жайында жасаған қорытындымыз біздің алкандармен салыстыра отырып қарауымыз керек. Яғни бұл жерде алкандарда СП, алкендерде СП2, одан кейін байланыс энергияларына көңіл аударсақ болады. Одан кейін арасындағы байланыстар алкандарда сигма дедік жаңа, алкендерде сигма және пи деп екі байланыс бар. Сол сияқты бұл жерде химиялық қасиеттерінде де ерекшеліктер бар екен. Яғни қаныққан көмірсутектерді айтқанда біз олардың химиялық өліктер деп аталатындығын айтып өткен едік. Яғни қосып алу реакцияларына түспейтіндігін, тек қана орын басу реакцияларына бейім келетіндігін айтып өттік. Ал енді бұл алкендердің бір айырмашылығы алкандардан. Бұлар қосып алу реакциясы жүреді. Одан кейін бұларда полимерлену реакциялары жақсы жүреді қос байланыстың есебінен. Соның ішінде әсіресе анионды полимерлену, катионды полимерлену деп қарастырамыз. Осы реакциялар алкендерде тән өте көп жүреді. Қысқаша жалпы алкендерге осындай қорытынды жасауымызға болады. Және бір айта кететін нәрсе, бұл алкендерде қосып алу реакциясы Марковников ережесі бойынша жүретіндігін, галоген сутектерді қосып алған кезде осында ерекшелігі екенін атап өтуімізге болады. Қысқаша алкендер жайында осы тыңдағандарыңызға рахмет.